Саламатсыздар ма, құрметті бауырлар, қазақстандық бауырлар дейді ғой. Бүгін желтоқсан айының бірінші жұлдызы. Бүгін бірнеше адамнан WhatsApp желісі арқылы спам ссылкалар жіберіліп жатыр. Барлықтарыңызға да жіберілген болу қажет осындай спамдар. Қазір мен сіздерге көрсете кетейін. Осы ссылкаға кірсеңіздер, мен Google Chrome арқылы емес, инкогнито арқылы кірейін. Бұл қазір инкогнито болып кірсеңіз, сіздің кім екеніңізді олар білмейді. Бұл деген сөз хаккерлер. Хаккерлерді деген сөз алаяқтар қазақша. Қазір мына бақыт дөңгелекшесі дейді. Осыдан ұтып ал дейді, өзің бағың сынап. Сізді қызықтыру үшін бір-ақ рет мүмкіндік беріледі деп жазып қояды. Негізінде 2 мүмкіндік беріледі. Қазір қараңыз, бірінші мүмкіндікті пайдаланамын. Айналып жатыр. Міне, окей дегенде мүлдем басуға болмайды. Тек қана артқа қайту түймешесін басамыз. Екінші мүмкіндігімізді басамыз. Екінші мүмкіндікте міндетті түрде телефон, смартфон ұтып алдыңыз деген бөлімі түседі. Тағы да мына окей деген сөзді басыңыз дейді, баспайсыз оны, және артқа қайтамыз. Міне, енді шарт қояды сізге. Осы телефонды алу үшін, смартфонды алу үшін 5 группаға немесе 20 адамға танысыңызға жіберіңіз WhatsApp желісі арқылы дейді. Оны жіберіп әуре болудың қажеті жоқ. Неге екенін қазір сіздерге түсіндірейін. Мына көбісі WhatsApp желісі арқылы шынымен жіберіп әуре болады. Ол сіз WhatsApp желісі арқылы кімге жіберіп жатсыз, олар білмейді, көрмейді де. Программа жай ғана сіздің іс-әрекетіңізді жіберіп жатыр деп ойлайды. Міне, WhatsApp желісін басамыз, ешқандай да ниетті баспаймыз. Артқа деген түймешені бастым, міне 30%-ке толды. Ешкімге жіберген жоқпын. Және басамыз, міне да ниетті баспаймыз, артқа түймешесін басамыз, міне 50% болды. Міне да ниетті баспаймыз тағы да. Мына окейді де баспаймыз. Міне артқа 52%, артқа 60%, артқа басамыз. Артқа 65% болды. Артқа 70% болды. Артқа 80%, артқа қайту 85%, артқа қайту 90%. Не? WhatsApp желісі арқылы ешқандай группаға да, адамдарға да тарқатудың қажеті жоқ. Жай ғана артқа деген түймешені бассаңыз болғаны. Бұл деген сөз программа сізді қазір WhatsApp желісі арқылы таныстарыңызға жіберіп жатыр деп ойлайды. Артқа 98%. Ура! Міне, мен бұл кісілердің қойған шарттарын ешкімге WhatsApp желісі арқылы жібермей-ақ орындап шықтым. Енді келесі шарты, сіз мына 30 секундтың ішінде мына приложениені көшіріп, оларға доступ беріп, 30 секунд телефоныңызды қосып тұрыңыз дейді. Ол деген сөз сіздің телефоныңыздағы барлық мәліметтер, данлылар мына хакерлердің компьютерлеріне, серверлеріне кетіп қалады деген сөз. Ол дегеніміз бүкіл өміріміз, мәліметтеріміз, документтер, құжаттар, бейне, фото, видео және де мына приложениелер, мой банк бар ғой, мобильный банк, Каспий банк болсын, кез келген банктың приложениелерін барлығына доступ бересіздер. Ол деген сөз барлық қаражатыңыз мына хакерлер, алаяқтардың қолында кетеді деген сөз. Сол себепті ешқандай бұндай спамдарға сенбеуді шақырамын. Және де басқа туысқандарыңызға ескертулеріңізді сұранамын. Бұл дегеніңіз алаяқтың құрбаны болып қалмаңыздар. Сақтансаңыз сақтайды деген ескерту айтқым келеді. Мына скачать приложение дегенді бассаңыз, міне сіздің данныйларыңызды келесі неге өткізіп жібереді деген сөз. Мен неге басып отыр? Мен инкогнито арқылы кірдім ғой. Ол деген сөз менің мәліметім бұларға
қолжетімсіз деген сөз. Барынша түсіндіре алған болсам қуаныштымын. Осы видеоны басқа топтарға, туысқандарыңызға ескерту ретінде тарқатсаңыз міне болады.